Salмасындар ма окуучулар, бүгүн биздин талкуулайтын такырыбыбыз линза формуласы. Линза формуласы келесі түрде берилет: плюс минус 1 бөлінген f үлкен тең 1 бөлінген d плюс минус 1 бөлінген f кішкентай. Мындағы f үлкен, d f кішкентай не екенін қазір түсіндіріп өтейік. F үлкен дегеніміз ол линзаның фокус аралығы деп аталады. Әр линзаның өзінің фокус аралығы бар. D дегеніміз ол линза мен дененің арасындағы арақашықтық. Қайтадан d кішкентай дегеніміз линза мен дененің арасындағы арақашықтық. F кішкентай дегеніміз кескін мен линзаның арасындағы арақашықтық. Қайтадан F кішкентай ол кескін мен линзаның арасындағы арақашықтық. Қандай жағдайда плюс, қандай жағдайда минус болатынын айтып өтейік. Плюс 1 бөлінген F үлкен болады, егер біздің есепте жинағыш линза қолданылса. Минус 1 бөлінген F үлкен болады, қандай жағдайда, егер есепте шашыратқыш линза қолданылса. Жақсы, енді F кішкентайдың алдында плюс болады, қандай жағдайда? 1 бөлінген F кішкентайдың алдында плюс болады, егер біздің кескініміз пайда болған шынайы болса. Және де минус 1 бөлінген F кішкентай болады, егер кескініміз бізде жалған болса. Жақсы, қазір біз мысал ретінде көрсетемін. D дегеніміз не, F дегеніміз, F кішкентай дегеніміз не екен. Ол үшін мынау схемаға келейік. Мына жерде бізде жинағыш линза берілген. Жинағыш линзаның схематикалық түрі мынандай. То есть, мына стрелка үстіге және астыға бағытталған. Иә? Үстінде үстіге, астында астыға бағытталған. Жақсы, жаттап алыңдар. Енді бізде линзада фокус аралығы бар деп айттық. Әр линзаның өзінің бір мәні бар. Фокус аралығын F үлкен деп белгілеп қойдық ол жерлерді. F үлкен, F үлкен. Сонда бізде мынау денеміз мынау жерде тұратын болса, осы денемізден линзаға дейінгі арақашықтық мынау арақашықтық. Бұл бізде не? D кішкентай деп белгіленеді. Мындағы мына формуладағы D кішкентай. Жақсы, енді біздің кескініміз қайда болды? Пайда болды. Кескініміз оң жақ шетте пайда болды. Және мен мынандай арақашықтықта, иә, мен қараңдар. Сонда линзамыздан, мен линзамыздан мына кескінге дейінгі арақашықтық қалай белгіленеді екен? F кішкентай. Жарайды ма? Жақсы. Келістік. Бұл бізде қандай линза болды? Бұл бізде жинағыш линза. Кескініміз қандай екен? Кескініміз бізде төңкерілген, өлшемі үлкейтілген және шынайы, иә, өйткені линзаның оң жақ шетінде тұр. Значит, бұл кескініміз шынайы болғандықтан қай жерде плюс болатынын айтып өтейік. Мынау теңдеуде мынау бірінші линза үшін 1 бөлінген f үлкеннің алдында плюс болады. Неге? Өйткені бұл бізде жинағыш линза. Тең болады 1 бөлінген d және плюс 1 бөлінген f кішкентай. Неге мұнда плюс? Өйткені біздің кескініміз қандай? Шынайы. Енді екінші линзаның түріне өтейік. Екінші линзаның түрі ол бізде шашыратқыш линза. Шашыратқыш линзаның схематикалық түрі мынандай. Үсті жағындағы стрелка астыға бағытталған, асты жағындағы стрелка үстіге қарай бағытталған. Бұл бізде шашыратқыш линза. Денеміз біздің мынау жерде тұрсын деп есептейік. Денемізден біз сәулелерді жүргізіп кескін аламыз. Оны біз сәуле жүргізуді алдыңғы сабақтардан өткен болатынбыз, қарап алсаңдар болады. Енді бізде пайда болған кескініміз міне мынау жерде пайда болды, иә? Қайдан? Денемізге дейінгі арақашықтықты біз мынау жерді. То есть денемізден линзаға дейінгі арақашықтықты d кішкентай деп белгілейміз. Ал кескін пайда болған жерден мынау жерде пайда болды ғой кескін. Мынау арақашықтық бізде не болады? Бізде f кішкентай болады. Осы үшін формуланы жазып шықайық, қараңдар. Бізде қандай линза? Бізде шашыратқыш линза. Сондықтан 1 бөлінген f минус 1 бөлінген f үлкен тең болады. Неге? Тең болады бұл бізде 1 бөлінгенде және минус 1 бөлінген f кішкентай. Неге минус 1 бөлінген f кішкентай? Өйткені біздің кескініміз қандай пайда болды? Кескініміз бізде жалған. Жақсы? Қайтадан кескініміз қандай бізде? Кішірейтілген, жалған және тура, өйткені төңкерілмеген, иә? Түсінікті деп ойлаймын. Енді бізде тағы да бір нәрсе бар, ол линзаның оптикалық күші деп аталады. Ол G деген әріппен белгіленеді, үлкен G деген әріппен. Және ол неге тең? Ол 1 бөлінген мынау фокус аралығына тең. Әртүрлі линзаның өзінің оптикалық күші бар. Оның өлшем бірлігі диоптрия. DP, DR.
Өшін білдік. Жақсы. Енді бізде тағы да кешіріп сұрайын, мұнда G емес. Да деген әріппен бөлінеді. Бұл бізде линзаның оптикалық күші. А вот G деген әріппен ол қаншалықты біздің кескініміз үлкейтілген немесе кішірейтілгенін көрсететін шама. Оны G деп қояйық. Ол қайтадан қанша есе үлкейтілген немесе кішірейтілгенін көрсетеді кескіннің. Ол қалай табылады екен? Ол бізде кескіннің биіктігі H үлкен деп қояйық. Бөлінген біздің денеміздің биіктігіне тең. Немесе о линзадан кескінге дейінгі арақашықтықты F кішкентай бөлеміз біздің денеміздің линзаға дейінгі арақашықтығына D. Сол осымен бітті. Негізгі формулалары линза. Осындай.